Облыстағы 66 кітапханада парасат жолы жобалық кеңсесімен арнайы бұрыштар ашылды. Енді зиялы қауым өкілдері жастармен кездесіп, қоғамдағы парасаттылық идеологиясын ілгерілету үшін түрлі шара ұйымдастырады. Бұл кез келген сыбайлас жемқорлықтың алдын алып, қоғамда оған қарсы иммунитет қалыптастыруға сеп болмақ. Жоба сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі мен мәдениет және спорт министрі арасындағы меморандум аясында жүзеге асты. Айта кетейін, алдағы уақытта бұл жобалық кеңсе өңірдегі барлық мәдениет мекемелерінде де ашылмақ. Елді парасаттылыққа, рухани азыққа тәрбиелеу мақсат болды. Қазіргі таңда облыстағы кітапхананың аудандық орталықтарға кітапханаларында, сонымен қатар осы облыстық кітапханада жоба өз жұмысын бастады. Болашақта бұл жобаның жұмысы облыстың мәдениет мекемелерінде толықтай жүзеге асатын болады. Сонымен қатар облыста Маңғыстау мәдениет адалдық алаңы ашылатын болады. Бұл жобалардың барлық мақсатының өзі ел зиялыларын, ел ақсақалдарын осы жұмысқа бірігіп жұмыстарды іске асыру болып табылады.